бағдарламаның бас демеушісі Huawei компаниясы. Ең қызықтысын тамашала, басын жаңалықты тілге тиек ет. Үздігін таңда. Ревью бағдарламасының демеушісі Huawei компаниясы және Huawei P9 инновациялық смартфоны. Баршаңызға сәлем, достар, эфирде ревью, біз бағдарламаны бастадық. Сүйініші, универсиаданың 5-ші жарыс күні қоржынға неше алтын түсті? Ойыннан 30 шығады, жеткіншектер арасындағы жаңа тренд несімен қауіпті? Бейонсе, Селена Гомезді шаң қаптырды. Әшілердің өзара бәсеке құруының себебі неде? Кешудің құпия аруы айқын болды. Ақбота Сейтмағамбетованың орнын басқан кім? 5-ші кездесу, Меруерт пен Жадо қандай шешімге келді? Сүйінші, универсиаданың 5-ші жарыс күні қоржынға 3 алтын салынды. Биатлоншы Галина Вишневская, фристайлдың могул түрінен топ жарған Юлия Галышева мен Дмитрий Рейхерт үміт тақтады. Спортшыларымыздың бұл жетістігі Қазақстан құрамасын 2-ші сатыға жоғарылатып, қалталарын 5 миллионға қалыңдатты. Қос медальді қоржынға салған Галина Вишневская әуелгіде футболдың биігін бағындыруды көздегенді. Тіпті бірнеше жыл бұрын жарыстарда бақ сынап, жұлдызды жанбаған соң допты шаңғыға алмастырған. Жаңылыспапты. Семейлік бойжеткен мансап баспалдағының алғашқы сатыларында жасөспірімдер олимпиадасы мен әлем чемпионатында күмісті қанжығалаған. Универсиаданың 3-ші сайыс күнінде де тек Алиса Райковаға есе жіберіп, 2-ші сатыдан көрінген есімізде. Бүгін 7,5 шақырымға спринтерлік жарыс жолында Галинаға тең келген биатлоншы табылмады. Талай байрақты бәсекеде оқ бойы озық шыққан Юлия Галышева бұл жолы жеңілістің дәмін татса таушағылары сөзсіз еді. Оның үстіне ару универсиада басталмас бұрын тек үздіктер қатарынан көрінуге уәде еткен. 73-80 ұпайымен 4-ші алтынды қоржынға салған могулшы Испанияда 2 жыл бұрын өткен бүкіләлемдік студенттер бәсекесінде де чемпион атанғанды. Фристайл біздің құраманың оң жамбасынан келіп тұр, себебі қанжығаға байланған 5-ші алтында Дмитрий Рейхерт дәл осы спорт түрінен олжалады. Ванкувер мен Сочидағы қысқы олимпиадаларға жолдама алғанымен тек 5-ші сатыдан көрінген могулшы 79-94 ұпайымен еректенді. Димадан сәл ғана қалыс қалған Павел Калмаков құрамаға 2-ші күмісті тарту етті. Бірер сәт бұрын ғана шаңғышы жігіт Иван Люфттің да талайға шаңғаптырғаны белгілі болды. Шығыс қазақстандық жігіт тым биікті көздейді. Жаттықтырушысы олимпиада ойындарында чемпион атануға әзірленіп жатқанын алға тартқанды. Құраманың ең сұлу биге жатанған Анна Стоянда дәл осы спорт түрінен сынға түсіп, бүгін қоламен қуантты. Бүгінгі күннің қаһармандары жеңіс аяқталысымен 4,900,000 теңге көлемінде сыйақы алады. Әзірге бұл қаржы 6 спортшыға бұйырып тұр. Күмісті еншілегендер 3,300,000, ал қоланы қанағат тұтқандар 1,600,000 теңгенің иегері атанады. Әдемі Сейфулла, ревю жаңалықтары. Бір-бірінен 20 миллион талап еткен Меруерт пен Жадо бүгін сотта кездеспек. Оң шешімге келе алмаған әнші мен дизайнердің дауына бұл жолы нүкте қойылар мекен? Әлде жұлдызды жанжал жалғаса бере ме? Серказ Аязбаевтың сюжетінде. Әзірге қалтасын қалыңдатуға ниетті қос тарап 20 миллионның кімге бұйыратынын дөп басып айта алмайды. Бұл жолы адвокаттар айтысын ұйымдастырған дизайнер мен әнші қорғаушыларын жіберіп, өздері төбе көрсетпеді. Ал оң шешімге келе алмаған қос әріптесті Берік Исмаилов соттан тыс татуластыруға бекініп отыр. Жадыра да Меруерт маған өте жақын адамдар бір салада жүргеннен кейін. Қазіргі заманда итіңді ұры десе де намыс қыласың, дұрыс қой. У них просто защитный ряд екі жақтан да. Енді елге халыққа екі жақтан да көрінуге ұялып жүр. Егер де келіп нәрсе менақ соларды медиация группаға беретін беріп, олар былай татуластыратын шынын айтқанда. Түгі де жоқ. Берік Исмаилов бүгінгі кездесуге Меруертті жақтап келген, ал тіл табыса алмаған сәнгер мен әншінің сағызша созылған сот отырысына Жадоның қорғаушысы Түсіпбаеваның бұл іске немқұрайлы қарауында деп отыр. Шешуге болады не әрине. Ол туралы Жадырада айтып кеткен болатын. Келіп Меруерт осы жерге осы жерде бірден кешірім сұрап жатса, мен кешірім дегендей. Бірақ Меруерт өзі келмей қойды. Келмей қойғаннан кейін ол Жадырадың ашуын тудырды.
ал Меруерттің адвокаты жадыраға жалбарыну, айыпталушы жақтың жоспарында жоқ екенін жеткізді. Мүлде күнәлі емес, мүлде күнәлі емес. Ал енді егер оған ол өзі бірінші талғамсыз деп айтқан. Естеріңізге сала кетсек, өткен отырыста Түсіпбаева жадыға қарсы шағым түсірген еді. Сот отырысы Меруерттің арызын қабылдаған жеткізсе, Сахиеваның қорғаушысы бұл ақпараттан хабарсыз екенін ескертіп, апелляциялық шағымын түсірді. Ал келесі кездесудің күні әзірге беймәлім. Апелляциялық шағым қаралғаннан кейін қай күні екені алдын ала өзіміз қалай білеміз. Серікқыз Аязбаев, Ерлан Абдуалиев, Ревью жаңалықтары. Қазақстандық фэшн өндіріс пен кинематография Дэнни Трехоны баурап алғансынды. Әуелі Айнур Тұрысбектің киімдерімен жаһанды шарлаған актер енді Былғары ханшайымының ісімен ортақ жобаға ден қойды. Тимур Тұрысбек бұған дейін Адамзат пен Шошқаның будандасуы жайлы Project Zenit тобының құрамында жүргенде бейнебаян түсіріп түрен салғанды. Енді бұл трэш қысқа метрді телехикаяға айналдырмақ. Дэннида басты рөлдердің біріне бекіткен. Фильм 3-ші дүниежүзілік соғысқа арнайы даярланған әскерлермен айқасты суреттейді. Тимур Тұрысбек бастаған топ телехикаяның аз бөлігін таспалап үлгергенімен толыққанды дүниенің шығуына қаражат қолбайлау болған. Сондықтан краудфандинг әдісімен жұрттан жылу жинауға кірісіп кетті. Универсиада сайыстарының эксклюзивті кадрларымен эмоцияға толы сәттері тек НТК арнасында. Күн сайын сағат 22:30-да біздің универсиада телекүнделігін жіберіп алмаңыз. Қадірменді телекөрермендер, ревю бағдарламасын әрмен қарай жалғастырамыз. Кешудің жаңарған құрамын 7 ақпанда хабарлаймын деп алақанын ысқан Баян Есентаева діттегеніне жете алмады. Себебі спойлерлер ашулы топқа лашындық Элизат Берікова қосылғанын жариялап жіберді. Шамамен 2 апта бұрын Аспан асты елінің Сиянь қаласына аттанған Гёрлсбэндтің құрамында пайда болған ару кім деп бас қатырған тыңдармандары. Қытайлық телеарналардың бірінде кешу қатысқан бағдарламаның кадрлары бүгін ғаламторда пайда болды. Дегенмен бұған дейін Ақботаның орнын Назым Әбілдина басады деген қауесет тарағанды. Осы жайттың бәрін ескерсек, бұл видео продюсерлік орталықтың пиар қадамы болуы мүмкіндігінде жоққа шығармаймыз. Естеріңізге сала кетсек, Ақбота Сейітмағамбетова тұрмысқа шығам деп 7 жылдық келісімшартты мерзіміне жетпей бұзғанды. Әзірге ол жеке әнші ретінде танылуды көздеп жүр. Америкалық әнші Бейонсенің жүктілігі туралы хабар расталды. R&B әншісінің егіз күтіп жүргенінен Инстаграм арқылы хабардар болған фолловерлері лүпілдерін аямай лайк санынан рекорд орнатыпты. 6 миллионнан аса лайк жинаған Селена Гоместің селфи Инстаграмда көш бастайтын. Енді әріптесін сырып таста бұл орынға Бейонсе ханшайым жайғасты. Құрсағына құт біткенін жазып оның үстіне егіздердің анасы атанатынан жаршылап жатқанда фолловерлер қалай шағуан басын. 7,5 миллион оқырманы жүректерін жолдап, ізгі лебіздерін жаудырды. R&B әнші мен оның күйеуі Джей-Зиді тек қана жанкүйерлер ғана емес, сонымен қатар әріптестер де құттықтап жұлдызды жұптың қуанышына ортақтасты. Ал аяғы ауыр Ирина Шейк өзінің арманындағы үйлену той жайлы әңгімелеп берді. Сәнбекенің Брэдли Купердің жүкті екені дүйім жұртқа белгілі екені рас. Сол себепті оқырмандары жұлдызды жұптың тойын тағатсыздана күтуде. Бірақ Шейк пен Купер неке қию салтанаты жайлы айтуға асығар емес. Инсайдерлердің сөзінше үйлену той ағымдағы жылдың тамыз айында өтіледі деп болжануда. Өткен жылы танымал модель Бейт сериалының 5-ші маусымында Мэрион Крейн рөлін сомда Рианаға бұйырғаны жария етілгенді. Ал бүгін жобаның алғашқы трейлері жарық көрді. Картинада Риана тек бірнеше секунд қана бой көрсетеді. Не десек те жоқтан жақсы. Кадрлардан сылқымның жаңа образын аңғаруға болады. Соңғы маусым көрермендерге ресми түрде 20 ақпанда жол тартады. Селена Гоместі бұл ұйымдастырушылар мүлде ұмыт қалдырған. Үміткерлер қатарына қосылмаса да салысуға кеткен сылқымды байқай алмадық. Махаббаттың бесігінде тербеліп, ұмытылмас сәттерді бастан кешіргенде, ұнжырға түсірудің қажеті қанша дейді бейкеш. The Weeknd-пен көңіл жарастырғаны талайдан айтылып келгенді. Енді Селенаның өзі қатынастарын жасырмай әлеуметтік желілер арқылы еркін жариялауға көшті.
Ирина Шейктің таяуда ана атанатыны рас па? Сәнбекенің құрсағына құт біткеніне көпшілік күмәнмен қарайды. Себебі бүгін желіге шыққан соңғы фэшн түсірілімінде сылқымның мінсіз мүсіні сол баяғы қалпында көрсетіледі. Ал кейбір түсірілімдеріне ол сөмкені қолданып, жүктілігін барынша жасырауға атырысқан. Адима Сейфулла, Риве жаңалықтары. Жасөспірімдер арасында соңы ауруханадан бірақ шығаратын жаңа ойын өршіп барады. Соң кездері батыстық балалардың арасында белең алып бара жатқан бұл трендке бейжай қарамаған жөн. Бірнеше жыл бұрын пайда болған бұл ойын қазір қарқын алып келеді. Жеткіншектер шарт бойынша бір мезетте теріге тұз бен мұзды құйып, жайсыз сезімдерге кім шыдас беретініне бәстеседі екен. Кейін әлеуметтік желілерде өз ерліктерінің дәлел ретінде фото жүктейді. Бірақ мұндай қосындының әсерінен денеде күрделі химиялық күйік пайда болады. Егер де осы іспеттес күйікті балаларыңыздың денесінен көрсеңіз, дереу шара қабылдаған жөн. Халықтың тыныштығын күзеткен сақшылар сенімді ақтамады деп атыраулықтар дабыл қағып жатыр. Қырағылық танытқан қала тұрғыны Ақжайықтың жағасында алаңсыз ұйқыға кеткен полицейлерді таспаға тартып алыпты. Қызмет үстінде тәтті түске бөленген тәртіп сақшыларының бұл қай еркелігі? Полицейлерді ту сыртынан таспаға түсіргендер тұяқ серіппей ұйықтаған қос сақшының атыраудан екенін айтады. Таңғы сағат 7-де жұмысты бір шетке ысырып, мызғып алуды көздеген олар қасындағы қарайған көлеңкенді сезер емес. Бұл видеоны әуесқой таспагерлер осы жылдың 1-ші қаңтарында түсірген. Бүгінде бұл екі қызметкер жауапқа тартылыптымыз. Жұмыста ұйықтап жатуға болмайды, басқа жұмыс қарасын. Шаршаған ғой, кінәлауға болмайды. Ал жұмыстан шығарды, бала-шағасын кім асырайды? Қаңтардың қақаған аязында жұртты өзіне қаратып, футболкамен жүрген мына бейтаныш жігіт ғаламтор жұлдызына айналды. Видео авторы дәл осы уақытта Елордада ауа температурасының -13 болғанын айтады. Ал желі қолданушылары жазды киіммен еш алаңсыз қыдырып жүрген жігіттің денсаулығына қатты алаңдаулы. Ғаламтор осы аптада тағы екі жастың жұлдызын жақты. Үйлену тойларында бейбатылын ұйымдастырған жас жұбайлар асабаның алаңында ешкімге ортаны бермеген. Ал келген қонақтар жас жанияның өнеріне қол соғумен ғана шектелсе керек. Әртүрлі әуендерге жарыса билеген қос ғашықтың тойы еліміздің батыс аймағында өтіпті. Өздерінің жекеменшік мерекесінде би өнерінен бәйгеге түскен жастарды әлеуметтік желіде мақтағандар да даттағандар да жетерлік. Серік Қазаязбаев, Ревью жаңалықтары. Күні кеше желіге салынған мына ролик қазнетте көптеп көрілім жинауда. Еліміздегі тойлардың бірінде түсірілген видеода халық алдына шыққан бозбала нақышына келдіріп Майкл Джексонның биін билеп жатады. Дәл сол сәтте биге қарап шабыттанып кеткен той қонағы сальто жасайды. Жүгіріп келіп орындықтан серпіліп барып жерге сәтсіздеу қонған жігіттің денсаулығы әзірге белгісіз. Ревю бағдарламасын осымен аяқтаймыз достар. Бізді ертең де қарауды естен шығармаңыздар. Аты жөнім Нұрсұлтан Ешжан, көріскенше. Жүргізушілерге киім ұсынған Остин сауда белгісі.